Сәлеметсіздер ме 5-ші сынып оқушылары. Бүгінгі талқылайтын сабағымыз Unit 6 Clothes and Fashion тақырыбының 73-ші беті, яғни жалғасын түсіндіріп беретін боламын. Сабақты көріп бастамас бұрын арнаға тіркеліп қойыңыздар, және де шыққан сабақты видеоны ең алғашқы болып көргілеріңіз келсе, колокольчик белгісін басып қойыңыз. Және де видеоны достарыңызбен бөлісіңіз, ал егер де сұрақтарыңыз болса, комментарийге жаза кетіңіз, мен міндетті түрде жауап беретін боламын. Және де видеоны айналдырмай, міндетті түрде соңына дейін көреміз, себебі сабақты дұрыс түсінбей қалуымыз мүмкін. Ал ендеше кеттік. Exercise 1. Listen to a conversation between Tina, Jake, and their father. Match questions 1 to 5 with answers A till E. Then listen again and check. Мынау Джейк, Тина және оның әкесі үшеуінің арасындағы әңгімені тыңда дейді. Және мына сұрақтар мен жауаптарды сәйкестендір дейді. Яғни бұл жерде Джейк, Тина, қызы мен әкесі, баласы үшеуі сөйлесіп отыр. Соны біз сәйкестендіріп жауап беруіміз керек. Яғни біріншісінде Do you like mandarin? Джейк дейді. Джейк, сен мандарин жақсы көресің бе, ұнатасың ба дейді. Оның жауабы B, yes, I do дейді. Я, мен жақсы көремін дейді. Бұған қалай жауап беріп жатыр деген сұрақ болса, бұл өзі арнайы listening. Сол listening бойынша жауап беру керек. Келесі, Tina, do you like it? Тина, сен мандарин жақсы көресің бе дейді, оны жақсы көресің бе дейді. No, I don't. Мен мандарин ұнатпаймын дейді. Үшінші, does your teacher speak English in class? Сендердің мұғалімдерің ағылшын тілінде сөйлей ме сыныпта дейді. Үшіншіде жауап A, no, she doesn't. Жоқ, ол сөйлемейді дейді. Do you understand her? Сендер оны түсінесіңдер ме дейді. Төртіншісінде жауап E, no, we don't. Біз жоқ түсінбейміз дейді. Does she give a lot of homework дейді. Ол сендерге көп үй тапсырмасын береді ме дейді. Жауап C, yes, she does. Я, ол бізге үй тапсырманы көп етіп береді дейді. Келесі екінші жаттығу. Екінші жаттығуда complete a table with the words in the box and check your answers in exercise 1 дейді. Мына жерде бізде ереже берілген. Сол ережеге do, does, don't, doesn't көмекші етістіктерін дұрыс орналастыруымыз керек. Яғни сұраулы сөйлем жасаған кезде present simpleда do, does формасы арқылы жасаймыз. Яғни do'ды қай кезде қолданамыз біз? I, you, we, they есімдіктерімен біз do көмекші етістігін қолданамыз. Ал егер де he, she, it келетін болса, ол кезде does көмекші етістігін қолданатын боламыз. Яғни біріншінің жауабы does болады. Келесі, біз қысқа жауап қайтаратын болсақ, я, жоқ деген жауап қайтаратын болсақ, yes, no көмекші сөздерін қолданамыз. Яғни I, you, we, they келген кезде біз міндетті түрде do'ды қолданамыз. Yes, I do. Yes, you do. Yes, we do. Yes, they do. Яғни do'ды қолданамыз. Екіншінің жауабы do болады. Келесі he, she, it есімдіктері келген кезде біз бағана айтқандай does'ды қолданамыз. Yes, he does. Yes, she does. Yes, it does болады. Келесі no болымды сөйлем жасаған кезде I, you, we, they келген кезде біз do'ды қолданамыз. Ал егерде болымсыз сөйлем жасаған кезде not'ты қосамыз. Сонда don't болады. Келесі he, she, it да doesn't болады. Doesn't көмекші етістігін қолданамыз. Келесі бізде үшінші жаттығу. Үшінші жаттығуда complete the questions and write your answers, then ask a partner the questions. Біз мына жерде сөйлем жасауымыз керек. Содан соң оған жауап бер дейді. Қасындағы көршімен бірге жауап бер дейді. Яғни мына жерде you understand mandarin дейді. Біз сұраулы сөйлем жасауымыз керек. Мұны барлық 1-8-ге дейін. Яғни do you understand mandarin дейді. Сосын оған жауап беруіміз керек. No, I don't дейді. Келесі, бірінші. Your friends listen to music. Do your friends listen to music? Мына жерде сенің досың музыка тыңдай ма дейді. Бұл жаттығуды әр оқушы өзі сұрағына жауап беру керек. Мысалы, сенің досың ән тыңдайтын болса, yes, my friends do, yes, do деп жауап береміз. Біз сонда no, I don't, yes, I don't, yes, I do осы екеуін кезек-кезек қолданатын боламыз. Яғни екінші, does this book teach grammar? Do monkeys usually speak English? Do you understand Italian? Does your teacher watch DVDs in English? Does Kanzi live in Japan? Do you ever look at websites in English? Do your parents speak a foreign language? Осылайша біз сұраулы сөйлем жасадық. Келесі төртінші жаттығуда invent more do you questions using verbs from the box. Then ask and answer the questions. Мына таблицаның ішіндегі сөздерге do you сұраулы сөйлемдер жасаймыз. Яғни төртінші жаттығуда speak-тен бастайтын болсақ, do you speak Russian? Яғни біз сұраулы сөйлем жасауымыз керек. Мына етістіктерді қолданып, сен орыс тілінде сөйлей аласың ба дейді. Екінші live. Do you live in a house or flat? Сен жер үйде тұрасың ба, әлде квартирада тұрасың ба? Яғни этаж үйде тұрасың ба дейді. Келесі like.
Do you like sports? Сен спортты ұнатасың ба, спортпен шұғылданасың ба дейді. Келесі төртінші watch. Do you play? Watch. Play. Do you play video games? Сен видео ойындарды, яғни телефон арқылы ойын ойнайсың ба дейді. Келесі watch. Do you watch TV serials? Сен телевизордан сериалдар қарайсың ба дейді. Келесі do you practice any sport? Сен спортпен шұғылданасың ба дейді. Do you use a dictionary in English lesson? Сен ағылшын сабағында сөздік қолданасың ба дейді. Do you go swimming at the weekend? Сен демалыста жүзуге барасың ба дейді. 9. Do you study English? Сен ағылшын сабағын оқисың ба дейді. Do you sing a song? Сен ән айта аласың ба дейді. Do you make home with ice cream? Сен үйде дайындалатын балмұздақ жасай аласың ба дейді. Келесі wear. Do you wear glasses usually? Сен көзілдірікті, яғни очкиді күнде тағасың ба дейді. Do you cook food? Сен тамақ әзірлей аласың ба дейді. Do you dance or draw? Сен билей аласың ба немесе сурет сала аласың ба дейді. Do you celebrate your birthday? Сен туған күніңді тойлайсың ба дейді. Осылайша біз do you арқылы сұрақ жасадық. Енді оған жауап беру керек. Осы сұрақтар бойынша әркім өзі істей алатын нәрсесі бойынша yes I do, no I don't етіп сұрақтарға өздері жауап береді. Келесі 5-ші жаттығу. Complete the questions with the words in the box. Мына таблицаның ішіндегі сөздерді мына сызықшалардың орнына сәйкестендіріп, мағынасы келетіндей етіп орналастыруымыз керек. Яғни, біріншісінде where do you have classes? Екіншісінде how often do you speak English? Үшінші what does Kanzi eat? Төртінші where do chimpanzee live? Бесінші when do you use a dictionary? How many words does she understand? How does Kanzi study? Осылайша жасадық. Келесі 6-ші жаттығу. 6-ші жаттығуда write 6 questions using the words in the box. You can use the same words more than once. Яғни 6-ші жаттығуда біз where does he study дейді. Яғни осыларды сәйкестендіріп сөйлем құрамыз керек. Әр бағананы бір-бірімен сәйкестендіруіміз керек. Яғни бірінші сөйлемде where do you study Mandarin? Келесі when does she go home? When does he go home? Келесі what do you do at school? What time do you do your homework? Where does he speak English? When do they go to school? Яғни where қайда, when қашан, what не, what time қандай уақытта дейді. Осыларды әркім өзі әртүрлі сөйлем құраса болады. Мына сөйлемді көшіріп алу міндетті емес. Бұл менің берілген бірақ мысал келтірдім. Келесі exercise 7. Order the words to make questions. Think of your answers. 7-ші жаттығуда мына жерде бізде сөйлем құрамыз керек. Орындар ауысып кеткен, соны дұрыстаймыз. Яғни біріншісінде how many languages do you speak? Сен қанша тілде сөйлей аласың дейді. Екінші do you use websites in English? Сен ағылшынша сайттар қолданасың ба дейді. Үшінші how often do you have English classes? Сен ағылшын сабақтарына қаншалықты жиі барасың дейді. Төртінші where do you study at home? Сен үйіңде қай жерде үй жұмысын орындайсың, оқисың дейді, сабақ оқисың дейді. Келесі do you read English books? Сен ағылшынша кітаптар оқисың ба дейді. Алтыншы how often do you watch TV programs in English? Сен теледидар бағдарламаларын ағылшын тілінде көресің бе? Қаншалықты жиі көресің дейді. Жетінші what time do you finish your homework? Сен сынып жұмысын қанша уақытта бітіресің дейді. Осылайша біз 7-ші жаттығуда сұрақтар құрастырдық. Енді 8-ші жаттығуда ask and answer the questions from exercise 7. Яғни 7-ші жаттығудағы сұрақтарға жауап береміз. Мына жасаған сұрақтарымызға жауап береміз. Ендеше кеттік. Бұл жасаған сұрақтарды міндетті түрде 8-ші жаттығуды көшіріп алмау керек. Себебі әркімнің жасайтын іс-әрекеттері әртүрлі болуы мүмкін. Онда кеттік. Бірінші сұрақ how many languages do you speak? Сен қанша тілде сөйлейсің дейді. I speak in 2 languages. Мен 2 тілде сөйлей аламын дейді. Сендер бұл жерде 3 тіл, немесе 4 тіл, немесе 1 тіл сөйлей алулары мүмкін. Сол үшін өзгертіп жазамыз. Келесі do you use websites in English? Сен ағылшын сайттар қолданасың ба дейді. No, I don't use websites in English. Жоқ, мен ағылшын сайттарын қолданбаймын дедім. How often do you have English classes?
Сен ағылшын сабақтарына қаншалықты жиі барасың дейді. I don't have English classes. Мен ағылшын сабақтарына бармаймын деп жауап бердім. Келесі, where do you study at home? Сен үйіңде қай жерде сабақ оқисың дейді. I study at home in my room. Мен өз бөлмемде сабағымды орындаймын дедім. Келесі, how often do you watch TV programs in English? Сен теледидар бағдарламаларын ағылшынша қаншалықты жиі көресің деп сұрақ қойылған. Яғни I don't watch TV programs. Мен теледидар бағдарламаларын көрмеймін деп жауап бердім. Келесі, what time do you finish your homework? Сен үй тапсырмасын қанша уақытта бітіресің, жасайсың дейді. I do my homework for 2 hours. Мен барлық үй жұмыстарын, үй тапсырмаларын 2 сағатта орындаймын деп жауап бердім. Енді 74-ші бет. Speaking, asking questions in class. Сыныпта сұрақтарға жауап беру. Яғни бұл speaking бөлімі. Бірінші жаттығу. Look at the photo where Rosa and Tom. Суретке қара дейді. Роза мен Том қай жерде отыр дейді. Яғни they are in class at school. Олар сыныпта, мектептің сыныбында отыр дейді. Екінші, complete the dialogue with the words in the box, then listen and check. Суреттің астындағы диалогты мына сөздер арқылы, таблицадағы сөздер арқылы диалогты толықтыр дейді. Ендеше кеттік. Роза айтады. Роза мен Томның арасындағы диалог. Том, can you speak German? Том, сен неміс тілінде сөйлей аласың ба дейді. Том айтады. Yes, I can. Why? Я әрине сөйлей аламын. Неге сөйлемеске дейді. Роза айтады. I don't understand this. How do you say read in German? Мен түсінбеймін оны дейді. Сенің тілінше, яғни неміс тілінде оқы деген сөз қалай аталады дейді, айтылады дейді. I think it's lesson. Менің ойымша ол lesson деп айтылады немісше дейді. Роза айтады. Sorry, can you say that again? How do you pronounce it? Кешір, тағы қайталайсың ба дейді. Оның жазылуы қалай дейді. It's lesson дейді. Ол қайталап lesson деп айтылады дейді. Роза айтады. Can you spell that for me, please? Тағы қайталай аласың ба дейді. Yes, of course. Әрине. It's lesson. Lesson деп айтылады дейді. Okay, thanks. Жарайды, рахмет дейді. Екінші жаттығуда осылай біз диалогты толықтырдық. Енді үшінші жаттығу. Үшінші жаттығуда listen to the key phrases. What are the responses to the key phrases in the dialogue? Practice the dialogue. Үшінші жаттығуда мына таблицаның ішіндегі сұрақтарға жауап беруіміз керек. Яғни can you speak German дейді. Сен немісше сөйлей аласың ба дейді. Yes, I can. Мен сөйлей аламын дейді. How do you say read in German? Оқы деген сөз немісше қалай болады дейді. I think it's lesson. Мен ойлаймын lesson деп айтылатын шығар дейді. Sorry, can you say that again? Кешір, қайталай аласың ба дейді. It's lesson дейді. It's lesson деп жауап береді. Бұл lesson деп айтылады дейді. Келесі, how do you pronounce it? Оны қалай айтуға болады дейді. It's lesson дейді. Lesson деп жазылуы қалай дейді. Can you spell that for me, please? Yes, of course деп жауап берсек болады. Келесі, төртінші жаттығу. Match questions 1 and 2 with answers A and B. Which question is request? Find another request in the dialogue. Біз бірінші екінші сұраққа A немесе B деп жауап беруіміз керек. Ендеше кеттік. Can you speak German? Сен немесе сөйлей аласың ба дейді. Жауабы B. Yes, I can. Мен сөйлей аламын деп жауап береміз. Келесі. Can you spell that for me, please? Маған айтып бере аласың ба, өтініш дейді. Yes, of course. Әрине. No, sorry, I can't. Жоқ, мен айтып бере алмаймын дейді. Екіншісінің жауабы A болады. Келесі, бесінші жаттығуда. Work with a partner. Take turns to ask questions with can. Can you think of more questions? Яғни, бесінші жаттығуда can you'ді қолданып, сен істей аласың ба деген сөзді қолданамыз. Барлығына біз can you'ді қойып шықсақ болады. Себебі жаттығудың тапсырмасы сондай. Аударып беретін болсам, мына сызықшалардың орнына can you'ді қоямыз. Can you speak Japanese? Яғни мына can you деген сөзді қоямыз. Сен жапон тілінде сөйлей аласың ба дейді. Келесі. Can do my homework, please? Менің үй тапсырмамды орындап бере аласың ба, өтініш дейді. Келесі. Can you dance? Сен билей аласың ба дейді. Келесі. Can you make a cake for me, please? Маған тәтті бәліш әзірлеп бере аласың ба, өтініш дейді. Келесі. Can you sing? Сен өлең айта аласың ба дейді. Келесі. Can you buy me a present, please? Маған сыйлық алып бере аласың ба, өтініш дейді. Келесі. Can you cook? Сен тамақ пісіре аласың ба дейді. Осылайша 5-ші жаттығуды аяқтадық. Енді 6-ші жаттығу. 6-ші жаттығуда ask and answer the questions.
сұрақ қой және оған жауап бер дейді. 6-шы жаттығуда can you speak Russian дейді. Сен орыс тілінде сөйлей аласың ба дейді. Бұған сынып бұл жаттығуға жауабына әр оқушы өзі жауаптарына сәйкес жауап беретін болады. Міндетті түрде мына жаттығуды көшіріп алу міндетті емес. Екінші, how do you say understand in your language? Understand сөзі сенің тіліңде қалай айтылады дейді. Яғни түсіну, understand түсіну деген мағына білдіреді. Келесі, how do you pronounce the name of this book? Сенің кітабың, осы кітап қалай аталады дейді. I pronounce the name of this book in English Plus. Мен бұл кітаптың аты English Plus оқулығы. Келесі, how do you spell chimpanzee? Сен шимпанзе деген сөзді қалай айтасың дейді. Chimpanzee, яғни шимпанзе дегеніміз шимпанзе маймылдардың бір атауы түрі болып табылады. Келесі 5-ші, sorry, can you say that again? Кешір, қайталай аласың ба дейді. Yes, I can say that again. Я мен қайтадан қайталай аламын деп жауап бердік. Келесі 7-ші жаттығуда activate, test your partner, use the key phrases and the vocabulary from unit 1-5. Яғни жауап беретін болсақ, how do you say Kazakh in English? How do you spell it? How do you pronounce this word? Келесі 7-ші жаттығуда activate, test your partner, use the key phrases and the vocabulary from units 1-5. Мына бос орынға сөз қойып сұрақ жасаймыз. Яғни мынау диалогқа қарап жасасақ болады. Яғни біріншісінде how do you say кітап in English? Сен кітап деген сөзді ағылшынша қалай айтасың дейді. How do you spell it? Ол қалай айтылады дейді. How do you pronounce this word? Ол сөз қалай жазылады дейді. Яғни book, B-O-O-K. Келесі 8-ші жаттығуда look again at the dialogue in exercise 2. Change the blue words, then practice your new dialogue. Мынау диалогқа қарап көкпен жазылған сөздердің орнын ауыстырамыз және жаңадан диалог құрастырамыз дейді. Жасайтын болсақ, мына жерде былай болады. Tom, do you speak Kazakh? Сен қазақ тілінде сөйлей аласың ба дейді. Келесі. Yes, I can. Why? Я сөйлей аламын, неге сөйлемеске дейді. I don't understand this. Мен оны түсінбеймін. What do you say? Listen in Kazakh. Яғни тыңда деген сөз қазақ тілінде қалай айтылады дейді. Келесі, I think it's тыңда. Мен ойлаймын, ол тыңда деп айтылады дейді. Келесі, sorry, can you say that again? How do you pronounce it? Кешірші, өтініш, маған қайталай аласың ба? Ол қалай айтылады дейді. Тыңда деп айтылады дейді. It's listen, it's тыңда. I can spell that for me, please. Маған қайтадан айтып бере аласың ба дейді. Тыңда деп жауап береді. Yes, of course, it's listen. Т-ы-ың-ды-а деп жазылады дейді. Окей, thanks. Я жарайды, рахмет дейді. Яғни мына көкпен жазылған сөздердің орнына кезегімен мына сөздерді қойып шығамыз. Сонда бізде жаңадан диалог пайда болады. Осымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Келесі беттерді сіздер белсенділік танытсаңыздар тезірек шығаруға тырысамын. Яғни видеоны достарыңызбен бөлісіп, каналға тіркеліп, комментарий жазып, лайк бассаңыздар, мен видеоларды тез уақытында шығарып тұруға тырысамын.